Бүгін Грузия орталық сайлау комиссиясы парламенттік сайлаудың алдын ала қорытындысын ресми түрде жариялайды. Протоколдардың 97% саналып болды. Оның қорытындысына қарағанда миллиардер әрі оппозиционер Бидзина Иванишвилидің грузин арманы блогы 55%-бен алда келеді. Ал 15%-ға кем дауыс жинаған Михаил Саакашвили партиясы жеңілгенін мойындады. Осыны пайдаланған Иванишвили мемлекет басшысын енді биліктен кетуге шақырып, мерзімінен бұрын президенттік сайлау өткізуді ұсынды. Алайда Саакашвили бұдан бас тартқан. Айта кетсек, осыған дейін Грузия президенті оппозиция лидерін республиканы Ресейдің ықпалына қайта түсіреді деп айыптаған болатын. Бірақ Иванишвили Мәскеумен тек қалыпты байланыс орнатуға ниетті екенін айтады. Мен Ресейге көбірек мән беріп, қателік жасап отырған шығармын. Бұны айтуда қолайсыз болар. Дегенмен алып көршімізбен қалыпты байланыс орнатуға ниет бар. Оған біз жауаптымыз да. Әрине, бұл мәселе қарама-қайшылықтарға толы екенін түсінемін.